Сауд Арабиясы басқаратын коалицияның Йемен астанасына жасаған әуе соққыларынан 39 адам қаза тапты. Тағы 90-ға жуығы жараланған. Соңғы мәліметтерге қарағанда соққы бүлікші хуситтердің бақылауындағы әскери полицияның лагеріне түскен. Бұл жерде шамамен 180 тұтқын қамауда болған. Айта кетейік, Йеменде 2014 жылдан бері азамат соғысы жүріп жатыр. Мұнда үкімет пен бүлікші хуситтер қақтығысуда. Президент Абдраббу Мансур Хадидидің өтініші бойынша 2015 жылы елге Сауд Арабиясы басқаратын коалицияның әуе күштері келді. Ал ағымдағы жылдың 29-шы қарашасында бүлікші хуситтер экс-президент Али Абдалла Салех шахтастарына тиесілі нысандарға шабуыл жасады. Осыдан кейін ол хуситтермен ынтымақтастығын үзетінін мәлімдеген еді. Алайда 4-желтоқсан күні сол бүлікшілердің қолынан қаза тапты.